Ya Maral, Jizgazgandık Serik Düsenoğlu turmustuk kaldıktı kadege jarattatın kondurgu oylap taptı. Bunun paydası kokustan jılu energiyasını öndüredi. Жылу энергиясы ғана емес, мазут, жанармай, тіпті дизель отынын да шығарады. Қондырғының техникалық құжаты сараптамадан өткен. Өнертапқыш егер қолдау болса, әр ауылға осындай бір-бір қондырғы қойып беререм дейді. Екобелсенді әр өнертапқыш Серік Дүйсенұлы қоқыстан энергия өндіретін технологияны осыдан 10 жыл бұрын ойлап тапқан. Мақсатым қандай да бір пайда табу емес, қоршаған ортаны қоқыстан арылту дейді. Себебі өңірде тұрмыстық қалдықтарды жоятын не болмаса қайта өңдейтін бірде-бір өндіріс жоқ. Күнделікті үйлерден шығып жатқан қоқыстарды өңдеуге арналып істелген дүние. Өзіміздің жер анамызға экологиялық ауқатын түзеу үшін ойластырылған дүние. Қоқысты жағып, одан жылу энергиясын алу аса күрделі емес. Оны жұрттың бәрі біледі. Ал Серік Дүйсенұлы ойлап тапқан технология ауасыз термиялық ыдырату жолымен жүзеге асады. Ғылыми тілде бұл пиролиз әдісі деп аталады. Қондырғыға салынған қоқысты бір тұтатып алсаңыз болды. Одан әрі жабық пештің ішінде жиналған газ қайта айналып келіп, тамызықтың рөлін атқарады. Бұл қондырғыны тұтыну көлеміне қарай түрлі пішінде жасауға болады. Мысалы, сыйымдылығы 1 текше метр қондырғы 3000 шаршы метр ғимаратты жылытуға қауқарлы. Қандай көлемде қоқыс салынады, соған байланысты газ бөлінеді. Бір салған дүние жылулығын қадағалап отыратын болса, 18 сағат жұмысын атқарады. Бұл қондырғының тағы бір ерекшелігі бар. Егер мұнда кез келген қоқысты пайдалансаңыз, газ бөлініп, ол газ өзін өзі тұтатып жағып тұрады. Ал егер отынның орнында резинке өнімін пайдалансаңыз, ол біртін-біртін айналып келіп, арнайы сүзгілер арқылы мазут, дизельдік отын және жағармайға айналады. Өнертапқыш қондырғысының қуатын дәлелдеп техникалық құжатын рәсімдеген өзге облыстардың ұсынысы бойынша бірнеше оны жасап та берген. Ал жергілікті билік қоқыс өңдейтін басқа зауыт салатынын айтып, жобаны қабылдаудан бас тартқан. Дегенмен Серік Дүйсенұлы аса көп шығын қажет етпейтін жобасын қайта ұсынуға бел байлап отыр. Облыс деңгейінде, Қазақстан деңгейінде осы қоқыс мәселелері әлі толықтай шешілмеген. Жаздың күндері мысалға осы қоқыстар ылғи жанып, бүкіл түтіні иісі осы қаламызға келеді. Сондықтан, егер де қолдаушылар табылып атса, осы қондырғыны іске қосып, қаламыз тазартылсақ, үлкен бір жеңіс болар еді. Жезқазған мен Сәтбаев қаласынан жылына 100 тоннадан астам тұрмыстық қалдық шығады. Қазір қаланың іргесінде жарты ғасырдан астам уақыт жиналған қоқыс үйіліп жатыр. Қоғам белсенділері ол жерге осындай қондырғының бірнешеуін қою арқылы жылыжай шаруашылығын ашып, полигонды 7-8 жылдың ішінде жоюға болады дейді. Елдос Кәкенов, Нұрбол Жүсіпбаев, Көшек Ересерікбаева, 24 кезет, Жезқазған.